Тәуелсіздіктің 2-10 жылдығы ішінде жұмыспен қамту саласы аса зор өзгерістерге тап болды. Жұмыспен қамтылған халық саны 700 мыңнан астам адамға өсіп, 8,4 миллионға жеткен. Халықты жұмыспен қамту мен жаппай кәсіпкерлікті дамытудың мемлекеттік бағдарламасын Сайрам ауданында нәтижелі орындауда. Сондай-ақ ауданда атауы әлеуметтік көмек алған көпбалалы аналар қатарда көбейіп отыр. Халықты жұмыспен қамтудың облыстық кешенді жоспарына сәйкес Сайрам ауданында 2019 жылы 6305 адамды жұмыспен қамту көзделген. Сонымен қатар жастар жылына байланысты еңбек бағдарламасына 2479 жас маманды тартуда жоспарланған. Сондай-ақ елбасының тапсырмасына сәйкес аз қамтылған отбасыларда тұратын әрбір балаға арналған әлеуметтік көмектің көлемі 40% артпақ. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев мәлімдеген болатын. Ауданда атаулы әлеуметтік көмек алған көп балалы аналардың бірі Мөлдір Алтынбекова. Елбасының биылғы көп балалы аналарға жәрдем беріп атқанына құжатымды тапсырдым. Құжат тапсырғанымда жеке куәлігімді алып келдім. Сор алқылы құжатымды оңай тапсырдым, жеңіл болды. Елбасына үлкен рахметімізді айтамыз. Осы тапсырған организацияның ұжымдарына үлкен рахметімізді айтамыз. Биылғы жылға бізге бастау бизнесі бойынша 120 адамды берген жоспарлаған. Соның бүгінгі күнге біз 4 ай мерзімде 94 адам оқытып, ол қазіргі таңда сертификат алынып жатыр. Ертең осы сертификат алғаннан кейін биылға бізге ауданға 89 грант берілген. Өздеріңізге белгілі, биылғы елбасының өзінің реформасында көп балалы аналарға және де 29 жасқа дейінгі жастарға 200 айлық есептік көрсеткіште грант берілу. Жастар практикасы бойынша биылға бізге 530 жоспар берілген. Ауданымызға сол 530 жастардың ішіне бүгінгі күнге біз 334 жастарды жастар практикасына жібердік. Атаулы әлеуметтік көмек биылғы елбасының өздеріңіз 18-ші съезінде естідіңіздер. Атаулы әлеуметтік көмек бойынша бірнеше реформалар жасады, өзгерістер жасады. Бұл 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап үш төлемді бір көмек қып шығарды. Өздеріңізге белгілі жаңа арнай мемлекеттік жәрдемақы, 4-5 балаға берілетін және де балалар жәрдемақысын, атаулы әлеуметтік көмек, үш көмекті біріктіріп атаулы әлеуметтік көмек болып шықты. Бұл атаулы әлеуметтік көмек өзі екіге бөлінеді, шартты ақшалай көмек болып және де шартсыз ақшалай көмек болып. Атаулы әлеуметтік көмекке кешегі реформа бойынша бізде тек қана бір жеке куәлігі бойынша қабылдап жатырмыз. Отбасы егер де е-халық ақпараттық жүйеге енген болатын болса, сол ақпараттық жүйеден біз отбасын түгелдей тартып алып, бір жеке куәлікпен қабылдап жатырмыз. Отбасында тұрған адамдардың барлығы есептелінеді атаулы әлеуметтік көмекте. Жаңағы ата-анасының пенсиясы, зейнеткерлікке шыққаны, одан кейін жаңа бір жасқа дейінгі балалар жәрдемақысынан сауысының бәрі есептелінеді. Бүгінгі күнге бізде 2271 отбасы өтініштерін білдірді. Бүгінгі күнге 2164 адамға біз тағайындадық, бізге келген құжат. Бөлім бүгінгі күнге 1964 отбасыға қаржысын төлеп жатыр. Бұл бағытта ауданда жүйелі жұмыстар атқарылуда. Тиісті органдардың ақпараттық жүйелері біріктірілуіне байланысты атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың тұрмыстық жағдай туралы мәліметтер ауыл округтерінде е-халық ақпараттық жүйесіне енгізілуде. Есепті мерзімде аталған жүйеге енгізілуге тиісті 40297 отбасы, немесе 206399 адам мен 29280 отбасы, немесе 138585 адам енгізілгені белгілі болды. Жұлдыз Ілияс, Қайыржан Бекберген, Айғақ қоғамдық телеарнасы.